сенімсіздік бойдағы қорқыныш көп қаптайды екен адамдар мені үнемі қорқыныш сезімі билеп тұрады шешім қабылдауы өте қиын мен осы теманы жауап беріп алатындай мамандарды іздедім и максимум жүз елу мың теңге табады да и бізге ол жүз елу мың балл болып көрінетін да бірақ ақша аспанды жауып жатқан сияқты и я понимаю қазір аамда көріп жатқан біз ауызбен ай... айтуды қатырамыз и мен со временем мен түсіндім жаңағы адамдардышы оларды әкетте менің бойыма тиетінінтүсін қорқу сол қорқу запростың болмауынан өзімді ұялғанымды және де өзіме сондай сенімсіз екенімн сол кезде түсіндім сенімен қатар қыз сенен күшті табыс табады пахать етпжен адамдар почему то бар ғой бұл менің басыма келмейді деген нәрсемен жүреді и сол кезде түсіне екенсің да что дұға әрекет по меру то есть көп пахать емес баршаңызға сәлем сіздермен бірге байланыста жұлдыз ақболады жалпы біз осы уақытқа дейін каналымызда подкасттарда осы адамның бойында сенімсіздік кәсіпке деген құштарлық болмаса бастай алмау бір бастағанда соған жеткізбеу болмаса әйел адамның дамуы сол темасының бәрін қоз, ә, ы бірақ біздегі осы теманың арасында ең актуальны болып тұрған қазіргі таңда сенімсіздік бойдағы қорқыныш допустим элементарно мысалы бір просто курс алуға қорқамын сенімсізбін до конца бармаймын деп ойлаймын болмаса бір бастап қойдым курст алып қойдым бірақ нәтиже ше деген сияқты ойларды көп қаптайды екен адамдарды өйткені біздің соңғы опростарымызда клиенттеріміздің арасында бір ең үлкен возражение осы осы темада мен осы теманы жауап бере алатындай мамандарды іздедім и конечно таптым бүгінгі бізде осы подкастқа байланысты яғни адамның бойындағы қорқыныш бастаған ісін курсын до конца апармаймын деген бір сенімсіздіктер болатын болса соны ашып бере алатын бір мамандар бізде сол жағында лаура әпке бұл кісі алматы әйелдер орталығының қы... негізін қалаушысы әйел денсаулығына байланысты эксперт маман және оң жағында отырған лина ханым бұл кісі өзінің лина виза салонның басқарушысы негізін қалаушысы және визажист ханым шопалыр қоы азі жалпы қазір бізде подкасттың темасы мындай мм үшеуміз ол ең бір ең оңай шешімді алатын нәрсе потому что қазір алдымызда бізде үш түрлі сұрақ болады яғни кім ұтады сол бірінші бастайды иә давайте кеттік сулифакеізге жол бере салдық давайте сулифа жақсы і бр салдым иә алдыңызда тұрған міне номері бірінші деп тұрған сұрақты ашасыз алып оқып соны айтып берсеңіз так мен үнемі қорқыныш мені үнемі қорқыныш сезімі билеп тұрады шешім қабылдауым өте қиын курс оқиын десем де өз ісімді бастайын десем де өзгерістен қорқатын сияқтымын Анау былайша айтқан кезде бір кейіпкердің сондай ішкі ойы ғой возражение да иә Ә, негізі адам не себепті қорқады кейде оның әрбір бір бірнеше бір фактор бар да сол факторлардың бірі ол өзгерістен қорқу ә, яғни бір жаңа өзіне сенімсіздік иә ә, адамға білім жетіспеген кезде адамға ұм, ақпарат жетіспеген кезде ол тестен жаңада қорқыныш сезімдер билей бастайды және ә, тағы бір нәрсе бар бірақ оны көп адам мойындай бермейді ә, ә. біз ауызбен айтуды қатырамыз жаңағыдай кез Ата, келген адам қарап тұрып айтыңызшы біз ауызбен айтуды қатырамыз деп тұр біз ауызбен айтуды қатырамыз мысалға қазір осы жердегі кез келген адамнан сен жаңағыдай қанша ға, қандай өмір сүргің келеді қандай ақша тапқың келеді қазіргі өміріңнің қандай болғанын қалайсың десе қазір кез келгеніңіз әрбіріңіз айтасыздар ой мен мынандай өмірді қалаймын мен мынандай ақшаны қалаймын деп иә яғни тілмен қалау бар да бізде ал шын мәнінде қандай да бір Ө, жаңа өзгеріске жаңа әрекетке бармаудың астарында ақшаға деген өмірді жақсартуға деген запростың болмауы жатады ішкі түпкі неіңде кейіпкер айтып тұр ғой бізде то есть қорқамын дейді қорқу сол қорқу запростың болмауынан шын мәнінде қаламайды иә шын мәнінде шын мәнінде ол аузымен айта береді иә бірақ шын мәнінде түпкі ниетінде ол өмірінің бір жақсаруын несін біз айтамыз қазір бірдесін айтатын шығар жыны ма мынау не айтып отыр қалай ол өл, кім өзінің өмірінің жақсы болғанын қаламайды кім өзінің жаңа жақсы ақша тапқанын қаламайды деген бірден сондай ә, кері бір ой кетеді да маған возражение ә, кетеді бірақ енді неге түпкі етінде неге ондай ой жоқ адамда бәрібір айтқанымен мен жалқаулық болады иә әрекетсіздік болады өйткені ол бір бірінен анандай ә, когнитивная ә, психология деген нәрсе бар да яғни сенің іс әрекеттерің ойлауың сол жерде ол мысалға бір дестен шыға салмайды біздің ойымыз барлығы ол бүйтіп бір бірімен тізбектеліп кете береді ә, запрос не үшін болмайды өйткені ол әрекет жасауға жаңағыда не істейді бәрі мына замкнутый круг та бір бірімен бүйтіп айналып жатыр осы шеңбердің ішінен шыға жүре береді яғни қорқыныш өзгертейін десе әрекет етуден қорқады одан шешім қабылдай алмайды одан нәтиже шығара алмай қаламын дейді ал соның түбінде әрекетсіздік жатыр адам қазір әрекет етіп бір нәрсені алып еңбектеніп нақты қадамдар жасауға түбінде жалқауланады түбінде жалқауланады сол үшін өзінің әрекетсіздігін сол сылтаулармен қоршай бастайды өйткені адамға ақа? адамға өзін өзі жаңағыдай мен жаманмын деген мысалы ойда ондай ой да келеді мен жалқаумын осы бір нәрсені қолға алып істеуге жаңағыдай ыыы ылғи артқа тартынып қалам деген ойлары да болады бірақ ол 24 сағат өзі туралы ойлай алмайды ол өте қиын да жаңағыдай өзін жаңағы жей бастайды адам сондықтан уже келесі сылтаулар кете бастайды ол қиын қорқынышты ол қымбат деген сияқты да ал түбінде әрекет етуге деген аса бір құлшыныстың болмауы жатады ал енді неге? оған да бір тағы бір тізбек бар да өйткені біз адамдар да андай идеализированный образға ұмтыламыз жалпы идеальный образ деген бар да и идеализированный образ деген баршы, яғни қараңыз идеал образ деген идеал деген кім ол біздің мысалы пайғамбарымыз біз соның образына қараймыз барынша қолымыздан келгенінше біз еліктейміз артынан ереміз да бірақ біз тура сол бола алмаймыз ғой ал бірақ басқа істерде біз тура осындай әрекетке ұмтылады екенбіз да ал бірақ сенің миың сенің ішкі жан дүниең сенің тура ондай бола алмайтыныңды білгендіктен уже жаңағыдай ә, келесі бір процесс кетеді ә, айтамыз ғой психологияда да бір нәрсеге жаңағы жасағың келеді бірақ қайтып қаласың жата бересің деп иә yeah. яғни адам прокрастинацияға ұшырайды өйткені ол мысалға бір әрекет істеу керек болса соны андай идеализировать етіп жібереді да мынандай керек мынандай өзіне яғни Иә шамасы келетіннен жоғары талап қойып тастайды да тым а оның миы түсінеді что не может выполнить такую функцию и ол прокрастинацияға ұшырайды да сонымен жата береді бірақ мына жағында постоянно гул постоянно шум ана сенің курстың рекламасын көрген сайын соны алуым керек еді мынаны жасауым керек еді осыны игеруім керек еді қараймын дейді да сосын бір нәрсе тоқтатып қалады да қайтадан екінші күн яғни адам нақты әрекетке бармайды бірақ оның миы постоянно сол нәрсемен занят энергиясының барлығын тек қана ойлануға и соған кетіреді біқ иә күнімен, бір... yeah, күнімен жаңағыдай ешнәрсе жасамайды қолы бармайды и бұндай уақытта энергияның барлығы шешім қабылдай алмай сөйтіп ұзақ ойлануға кеткен кезде адамның энергиясы деген өте қатты түседі ол залқы болмай ұйқысы келіп басы ауырып сондай бір сосын байқайсыздар ма көп айтады қыз келіншектер бір нәрсе жасайын десем еш нәрсеге залқым жоқ жата бергім келеді то есть ол күнімен солай залқы жоқ жатады ыыы ә, болмаса жатпаса да на автомате тек қана физический жұмыстарды жасап жүреді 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 ә, бірақ іштей андай бір нәрсе постоянно красная лампочка жанып тұрады да сосын кешке қарай уже бәрібір вроде бы как отпускает и ә, ол не болады өзін өзі бір кезде екінші стадия не кетеді өзін өзі кінәлау кетеді ә, ә, ана жұрттар сияқты өйстіп алмадың істемедің бүгін тағы да түк бітірмедің ә, кеше айтқан нәрсеңнің жаңағыдай жартысынан көбі бітпеді деген сияқты и ә, ол кезде ұйқы қашады сонымен ыыы надпочечниктерге салмақ түседі солай екі үшке дейін ұйықтай алмайды ыыы көбісі жаңағыдай барып холодильникті ашады тамақ жейді одан кейін уже басқа процесстер кетеді да қорқыныш билейді бойдышы. ше сонымен әрең дегенде таңға жуық ұйықтайды ертесіне опять осы кругта жүре береді и ол уже біраз уақыттан кейін истощение надпочников уже тағы да өзінің несін әкеле береді да яғни ол түбінде проблема не де болды сонда сенің сенімсіздігің барлығы еш нәрсені идеализировать етіп бәрі бірден болып кетеді деп ойлама нақты жа, ақырын ыыы ә, мысалға бізде не айтады иә пенделері жасайтын ең сүйікті жақсы көретін амалдары алла тағала үшін ол ә, аз болса да бірақ тұрақты жасалатын амалдар біз соны ұмытып кетеміз да біз нәрсе жасамай жүріп қопарып бір нәрсе істегіміз келеді или мынандай курс алып алсақ та біз ойлаймыз так идеально уақыт күтеді бізде ше әйелдер қазір баланы туып алайын енді балам өссін енді садикке барсын аналар мектепке ешкім мешайть етпейтін сондай идеальной условия жасап алайын сосын алам курсты сосын қараймын а то мен қарай алмай қаламын деп яғни сенімсіздік қорқыныштарға осы да әсер етеді надо понимать что идеального случая не бывает идеального времени не бывает ондай да болмайды ондай ондай онда, онда, кезді күту ол опять таки сылтаулардың бірі просто мидың жаңағы сені алдап соққан уловкаларының бірі сен сол идеальный уақытты күтіп жылдар өткізіп алуың мүмкін да одан да алып сен наушникті тағып алып үйінді жинап жүріп балаңды қарап жатып солай жасауың қайда өнімдірек болады. ну пока осы деп па мина ханым с енді қорқыныш деп жатыр ғой осы тұста ә, мен университетте оқып жүргенде түскен кезімде маған бір сұрақ қойған болатын Ө, жалпы барлығына өзі шетел көрген аралаған дамыған сондай кісі бізге ол идеал да всегда қарап отырамыз мә мына кісі мына жаққа секілді Ө, біз даже қазақстан шетіне шығып көрмегенбіз бізге ол прям вал и ол кісі ә, айтып жатыр да лена саған сұрақ сен қанша ақша тапқың келеді дейді и максимум жүз елу мың теңге табады и бізге ол жүз елу болып көрінетін да и мен сол кезде ол кісіге айтамын екі деймін сосын тұрады да мысқылдап барлық группаның көзінше күледі сосын мен айттым намысыма тиіп кетті неге күліп жатырсыз десем мен саған просто сұрақ қойдым ауадағы сұрақ қанша тапқың келеді а сен тұрасың да миыңдағы шектеумен екі жүз мың деп айтып жатсың дейді а сен миллион екі миллион бес миллион деп айтсаң да мына жерде ешкім саған қой деп айтпайтын еді деген сияқты айтып жатыр да сол кезде менің миыма жетті да өзімді ұялғанымды және де өзіме сондай сенімсіз екенімді сол кезде түсіндім ол менің ішкі қорқынышым ол бізде ііі ә, ата анамыздың немесе сыртқы орта туысқандардың да әсері деп ойлаймын өйткені і ә, бізде енді көріп жүрміз ғой кімнің қандай жалақы алады кім қалай істейді деген секілді и сол мида қалып қалған и мен ойлайтынмын мен универдемін мысалы филолог филолог болып жүрмін ертең мен мұғалім болам, максимум жетпіс мың ары кетсе стажбен жүз мың асармын деген сияқты ойлайтынмын да и мен мысалы мұғаліммін қазгудамын десе барлығы уау күшті деп айтуы мүмкін бірақ ол жалақыны мен қайда жеткіземін деп ойлайтын. и ә, бірінші курстан төртінші курсқа бітіргенге дейін сол менің миыма ешқандай тыныштық берген жоқ ә, мен істедім мен мысалы ә, университет тастап кете алған жоқпын екінші курста анам айттым бірақ ол кісі айтты жоқ туысқандардан ұят басқалардан ұят ыыы дегеннен кейін өзім де бір шетінен қорықтым мысалы тастасам мен ертең қайда барам деген сияқты қайда оқимын мен қандай нәрсе бастай аламын деген секілді қорықтым и сол кезде ә, жүре бердім жүре бердім бірақ үшінші курстан кейін кішкене миыма жетті тағы да шығып мамама ма айтпай өзім әрекет жасап жұмыс істеп көрдім мысалы и сездім да мен ә, универдің шектеуінен де мен шыға алады екенмін ол менің просто миымдағы қорқыныш деген секілді мысалы мен қазір группаластарым ренжіп қалмасын көбісі іі ә, универді бітіргеннен кейін сол жақта қалды мектепке кетті іі ә, көбісі стаж жинап жатыр әлі күнге дейін бірақ мен иә мұғалім болып стаж жинап жатыр ал мен жеке кәсіпке осылай кетіп қалдым ыыы ә, мамамның да құлағы тыныш дипломын апарып бердім бірақ ә. оны бітірмей жатып та мен і ә, табысқа шығып кеттім деген секілді мен сол ағайдың бір сөзіне үлкен рахмет айтамын ә, соның арқасында қазір ол кісі секілді де мен де шетел аралай аламын оның жасынан ертерек сол сөз айтқанына рахмет ол қорқыныш деген просто біздің ішімізде ол біздің түбімізде ата анамыздан қалған сондай бір әсері етеді деп ойлаймын өйткені шынында да бастарына тимей келмейді мысалға сен қанша айтып жатасың ескертіп жатасың иә қарап жүреді жүреді как будто с это не случится сондай отношение да өзіне бұл менің басыма кемейді деген нәрсемен жүреді а бір күні сол басына келіп таяқ болып тарс етіп тиген кезде шырылдап тұрып ана жара жаздайды ше яғни сол кезде мен мына курста да неде айтамын да қыздар өтініш кез келген нәрседе сен мына басыңа таяқ боып тигенде ғана әрекет етпеші алдын ала қарулан біліммен қарулан денсаулығыңа та қара оның барлығына кез келген өміріңнің саласына әдемі болу үшін да денсаулығың жақсы болу үшін да отбасында қарым қатынастың гармониясы ә, жақсы болу үшін да гармонияда болу үшін де барлығына білім керек Қыз. кез келген нәрсеге білім керек та а бірақ әльхамдулилля қазір жақсы ғой қазір мына білмесеңдер білім иелеріне сұраңдар деген мысалы аятқа сай қазір ашып жіберсең кез келген саладан өзінің мықты экспертін табуыңа болады ал ол жерде тағы да не не үшін әрекетті жасамайды басына тимегенше бізде көпшілігі ана детская позицияда жүреді да өзін ересек адам ретінде шешім қабылдамайды а детская позиция мысалға бәрімізде бала болдық қой кішкентай кезімізде отырамыз мысалы бір жұмыстар тапсырып кетеді сосын бар мамалар келе жатыр деген кезде тапырлап жүріп жүгіріп бәрін жинап тез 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 деген сияқты да яғни не болды ол жерде уже сигнал жаңағы басқа таяқ тиген сияқты ғой әйелдерге да вот сол поведение бір детский қалып қалады да балада или оған жаңағыдай мысалға <салы> <салы> ыыы ә, мамалар келе жатыр деген сияқты или күйеуі бір нәрсе жанына батырып бір нәрсе істеу керек или айту керек или басқа жақтан бір сыртқы фактор әсер ету керек сол кезде бар болып жасайды да а кейде ә, жасайтындар бар бірақ еще ол жерде де ә, басқаларға шығып подружкасына барып жаңағыдай жалбыт етіп жылап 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 өзін жертва қылып қайтадан сол деңгейде тұра беретіндер де баршы, өзін, бар ше таусылып кететіндер бар қараңышы үнемі қорқыныш бар бойында семіздік бар адамдар әлі сол негізі кім шынымен де ылғида ыыы нақты тез шешім қабылдай алмайды өз бетінше әрекет жасай алмайды және әрдайым қорқыныш бойын билеп тұрады және әр дайым оған бір ересек адамның көмегі қажет ол кім ол кім әрине ол кішкентай бала яғни сенің бойыңда қорқыныш сезімі кетпейтін болса сен онда өзіңе сұрақ қойшы менің қазіргі күйім менің жасым биологиялық менің дене ересек болғанымен ішкі түйсігім санаммен мен есейдім ба мен өз өміріме өзіме жауапкершілік ала аламын ба мен осы баланың позициясынан шықтым ба мен есейдім ба деп сұрақ қойып көрші өзіңе ә, сол кезде бір кәдімгідей адамда не керек та ондай адам біреуден одобрение күтпейді біреуден жаңағыдай одобрение болғанда ешкіммен ақылдаспай өз білермендік жасап кет деген сөз емес яғни бірақ ал ол адамдар қорқыныш мысалы осы қорқамын тәуекел ете алмаймын деген адамдар келіп біреудің нұсқаулығын күтіп отырады да сен мынаны оқы мынаны бүйтпейсің ба мынаны жасамайсың ба деп біреу сондай бір нені күтіп отырады Ә, дайын нәрсені әкеп бергенді күтіп отырады Құр. немесе күйеуінен жаңағыдай қолдау күтіп отырады да сен ақшаны міне саған ақша болмаса мынандай курс бар екен осы жерден кішкене оқымайсың ба деген сөзді күтіп отырады біреуден солай жалып жасайтындар бар күйеуім мені қолдамайды күйеуім мені жаңағыдай маған қолдау көрсетпейді маған курсты сатып алып бермейді дейтіндер бар мен декреттемін мен отырмын мен ақша таппаймын а маған ақша бермейді ол да қандай да бір деңгейде баланың позициясында отырған әлі есеймеген я не виновата барлығы виноваты иә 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 я одна такая пушистая қалған бәрі против меня деген сияқты да ы больно бірақ қыздар да ойлауы мүмкін да осыларға оңай өздері сөйтіп алғаннан кейін біреулерді спокойно айта береді өздерінің жағдайы жасап алғаннан кейін конечно айта береді өздерінде ақша бар любой курсты ала береді деп бірақ ешкім аспаннан салбырап түскен жоқ ешқайсысымызде бір осылай бір дайынғай тап келе салған жоқпыз да мысалға студенттік кезден бастап осы мысалға қазір осы деңгейде отырсақ әрбір кезінде бір қабылдаған шешімдеріміз кезінде бір жасаған тәуекелдеріміз кезінде бір жасаған әрекеттеріміз бізді осы бүгінгі күнімізге алып келді мен әпке қараңызшы сөзңізд сіз қазір алматы әйелер ордағының басшысыз қалаушысыз но қазіргі енді көп клиенті бар көптеген өзім а айтқанда проектілері бар жоба үлкен бүкіл қазақстанайтын н когда то оны бастаған кезде ешкім таныған жоқ и yeah. когда то бастаған кезде сізді ешкім қолдаған жоқ с нуля бастадыңыз ғой вот сол кездегі лораны еске алыңызшы ол кезде сіздің бойыңызда по любому бір қорқыныш болды да? иә қалай болады екен доь далье барам а екен сол кезде сіздің вот қорқынышыңызды жеңген бір нақты бір ситуация болмаса сөз бар ма вот о деген сияқты бар а, менде мынандай болды да мен оған дейін мен неде болдым ыыы қайраттың директоры болып жұмыс жасап жүрдім оған дейін телевидениеде да болдым сол жақтан енді сол кісілердің сұрауы бойынша ә, мен сол қайратқа қызметке бардым и ә, полностью бүкіл жаңа шаруаларын жасап концерт болсын не болсын бірақ уже мен түсінген кезде ол жақта потенциалым толық атқарып болып мен уже ана жерде симай бастадым да и жаңағыдай сездім болды кетуім керек мен ол кезде енді бірақ ізден ізденуде болдым нақты мен ол кезде нақты осы сала ы мына нәрсені иә білімді мынандай да қазір қыздар нақты қызда осы цельді қойып мен осыны жасаймын деген болған жоқ та мен қазіргі қыз келіншектерге көмектесіп жүрген айтып жүрген білімді ақпараттың барлығын иә мен өзім үшін іздедім сол үшін ойлаймын да қыз келіншектерде ең бірінші забота о себе дейді ғой өзің үшін қазір саған не керек жаныңа не керек сен нені қалайсың қай сенің салаңды жаңағыдай жетілдіру керек сол бойынша іздену керек деп ойлаймын да мен қазіргі саламда мен өзім үшін іздендім қарадым ол кезде енді ғым, шында да мені де бір қорқыныш жетеледі қандай қорқыныш мен мысалға көбінде мен араласатын ә, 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 ыыы мына кісілер мен жанымдағы әртүрлі да менде жасы кішісі де да бар соның ішінде тағы да мен жасы үлкен қазір мысалға алпыстағы алпыстан асып кеткен тәтелермен де араласа беремін да сол гүлзира үйсенқызының қатарластары деген сияқты мен өзім ол кезде енді жиырма алты жиырма жеті сол жаста болдым ғой отызға әлі жетпеген отызға дейін сол кезде сол кісілердің әңгімелерінен жаңа отбасылық жағдай әйелдің жасы келе денсаулығындағы проблемаларды естіген кезде менде мынандай қорқыныш пайда болды да бірден Өзіна, ә, әйелдің басына сондай сондай жаңағыдай дүниелер келуі мүмкін и менде мынандай и раз мен шешім қабылдадым да но я так не хочу алпысқа келген кезде олар сияқты ауырып иәу алпысқа алпысқа жетпей ақ та мысалға қырықта неде мен мен мынандай нәрселермен жаңағыдай бетпе бет келгім келмейді мен мыналардың алдын алғым келеді деген өзіме нақты шешім қабылдадым да и соның болдырмаудың жолдарын іздей бастадым жаңағы да өзім үшін соны алдын ала барып көріп деген сияқты сол білімдерді ала бастадым а одан кейін ана жақта жұмыста и ә, менде мына жақтан тағы да иә даму керек қосымша жаңаға қазіргі енді қалада өмір сүргеннен кейін ыы ә, бірлесіп жұмыс істемесе жаңағы үй алу бәрі қиын деген сияқты иә қаражаттың да жолын іздестіру үшін мен сол кезде ізденіп ізденіп жаңағыдай ең бірінші шығып жатқан ыыы ә, оқу сондай бір тендер туралы оқуларды сол кезде енді ол кездің ы ә, меркасымен алатын болсақ біз сол кезде сексен бес теңге біз неге төлейміз арендаға төлейміз үйге квартираға да ал сол а, курстың ақшасы 80 мың теңге болды бір айлық иә yeah, бір айлық менің үйімнің ақшасы и мен сол кезде жаңағыдай ә, енді ой болады ғой тәуекел ғой енді иә yeah? yeah. мен мысалы басқа нәрсеге құртуыма болады ол деген сияқты да и мына нақты шешім қабылдап ойланған кезде бұл маған не береді ары қарай не істейді деген сияқты ыыы ә, ә, әрине қорқыныштар болды оны мен түсінемін ба, алып кете аламын ба жаңағыдай иә yeah. yeah ә, нәтиже шығара ба одан осы ақшамды мен қайтара аламын ба деген сияқты иә сосын отырып ол өзімнің возраженияларым болды да ішкі содан кейін оларды жаңағыдай қарастыра бастадым так ақпараттарын қарай бастадым не істей бастадым сосын интернет аман болсын Google апама кіріп бәрін қарап не істеп и ары адамның істеген істей алады иә мен де істей аламын сосын бір білмеймін анандай мен білмеймін мен істей алмайтын шығармын деген нәрсе бір болмау керек деп ойлаймын да болмаса да ол сен үшін опыт болады и мен осы уақытқа дейін нәте шығамңда нәтиже шығара да мен осы уақытқа дейін өзім көзім жеткені ыыы ол студент болып келгеннен бастап неше түрлі менің шынымен де басын шалмаған нем жоқ та әртүрлі сфераларды көрдім әр. бірақ иә әр түрлі дүниелерді көрдім даже ыыы ә, бір мына ректордың помощницасы болып жұмыс істеп те көрдім бірақ то, соңында мен қазір ойланып отырсам менің сол кезде істеген әрбір тіпті мен кейде кейде бір дүниелерді бір ай істейін иә бірақ сол жердегі үйренген бір навыктарым үйренген бір ақпараттарымның барлығы қазіргі өмірімде бір кірпіш сияқты қаланған екен да и сол кішкентай ғана ақпараттың өзі менің қазіргі өмірімде қазіргі жасап жатқан дүниемде кәдімгідей пайдасын береді yeah. яғни қыздар сіздің алдыңызда қандай да бір курс шықты ма сіз так мынаны ә, оқып көрсем қалай болады екен мынау керек сияқты деп ойладыңыз ба ол бостан босқа шыққан жоқ сіздің алдыңыздане не случайно демек мен ойлаймын сол кезде алла тағала мені әрбір сол жұмысқа әрбір әрекетке бостан босқа мені кезіктіріп бостан босқа итермелемеген екен деймін да яғни болашақта сол дүниелердің кішкентай болса да мен қажет болатын білгеннен кейін мені сол дүниелерге мені жіберді Құлтран, да? yeah. ал енді мен соны ешнәрсені де істей алмаймын деп айтпаймын менде сондай болатын да опыт болады үйренемін ы тіпті андай бір жастық максимализм дейді ғой мхм ананы білесің ба десе білмеймін деп айтпайтын едмін да де, иә білемін үйреніп аламын деп ше істеп кетемін үйреніп аламын деген сияқты бәрін ыыы кейбір енді мысалы кемшілік бар оның жанында мысалы тіпті түп, өзіңді қатты қинап жіберген кездерім де болды да күндіз деген ыыы телевидениеда практикада күнімен таңертең сабақта и кешкі ана радионың түнгі эфирін алып алып деген сияқты ұйықтамай кәдімгідей бүйтіп айнала беріп солай ана жүрекке салмақ түсіріп алған кездерім болды бір кездері бірақ оның бәрі маған үлкен опыт кейін мен жұмыс жасаған кезде уже мен бәрінің кухнясын білем, как минимум деген кезде уже сол салада сенің таныстарың бар да яғни сол нәрсені түсіну керек та қандай да сен қазір мүмкін елу мыңға аласың курс иә мүмкін бес мың теңгеге аласың бірақ оның барлығы ол ақпараттың барлығы бостан босқа емес алла тағала ол ақпараттардың барлығын саған бостан босқа алдына шығарған жоқ бостан босқа саған оны көрсеткен жоқ тек қана әрекетіңді жасап кішкене болса да содан алсаң ол мүмкін сені болашақта өзің ы құратын өзің жасайтын үлкен бір кәсібіңе үлкен бір жететін деңгейіңе сені дайындап жатыр осы нәрсені ұстанып иә қорқақтай бермей қашқақтай бермей ыыы жасай аламын тыңдап көрейін ең құрғанда менде осы сала бойынша менде ақпарат болады деген немен өзіңе солай диалог жасашы өзіңмен сонда саған әлде қайда жеңіл болады дұғаңды жасап ниетін істесең ол міндетті түрде уже сіңімді болады да ал адам қорқынышпен біреудің давлениесімен амал жоқ бір курс сатып алған кезде нәтиже де шықпайды ше өйткені басындағы жаңағы қызыл лампочка тоқтаған жоқ та ол сіңбейді ол ақпарат сондықтан жаңағыдай на расслабоне деп қойышы лина ханым бізде лина ханым о бір салонның бастығы бұл кісі бастық и еще бұл кісі қанша оқушын оқытып жатқан бір эксперте бұл кісі еще білмеймін енді басқа басқа сіз де көп естіген шығарсыз иә осындай әңгімелерді бірақ енді сізде тоже бастаған кезде басыңызда осы ой болды ғой енді жаңа айттыңыз өзіңіз иә қорытым всего лишь екі жүз мың теңге қылалмым деп айттым деп жаңағы сізге көмектескен ситуация жаңа айтқаныңыздай иә вот неге мен екі жүз мың теңге қылауым керекпін то есть одан да көп могу же деген сияқты но қандай әрекет сізді итерді вот дальше бастап кетуіңізге бар ғой уже қорықпай ештеңеден м ііі ә, негізі бастап кетуіме сол оймен жүрдім ыыы ә, одан кейін ә, менің мақсатым негізі салонда бір мастер болу болған көп адамдарды бояп жұмыс жасау деген секілді сіз ә, салонды Шығырым, басқару деген ойыңызда болған жоқ әлі болған жоқ ондайға мен әлі жетпеймін қайда деген сияқты болды да өзімнен мықтыларды көрген кезде вот осы нәрсе ғой вот айыңызшы сол жақта жұмыс жасаймын мен бір орынды алып сол жақта істесем соң өзіне рахмет деген сияқты ой болды менде ііі

мен ойладым жаңағы әріптестер менің группаластарым күлмей ма маған деген сияқты мысалы ы білдей бір мамандықты оқып кейін біреудің бетін бояп жүрсе деген сияқты бізде сөз бар ғой қазақта сондай нәрсе тиіп кетпей ма деген сияқты қорқыныш болып екі ойда болып жүрген кезде менің мақсатым мысалы мастер болу деп айттым бір шетінен қорқыныш бар сол кезде і жолдасым вызов тастады миыма маған өйткені ыі ол кісі зерттей береді қарай береді менен көп визажистерді таниды мысалы бәрін қарайды да мынаны қарашы мынаны қарашы деп айта береді басында менің жыныма тиетін ол қараш деп айта берген не үшін маған көрсете бересің ә? дейтін даы сол ғой жұрттың әйелі деп айта ма деп yeah. қорқып едім оған жеткізген жоқ енді рахмет бірақ мынаны қараш деп көрсете беретін мастерлерді алматыдағы қазақстандағыдан бөлек уже шетелді көрсете бастады ы оны қарадым да ә, неге маған көрсете береді екен деп басында жындандым қарамайтын иә иә білемін оны дейтін танымасам да білем дейтін одан кейін ә, бір рет ойландым неге бұл маған көрсетеді значит менің сондай болғанымды қалайды содан кейін тіпті осы мықты спикерлерді мықты өзің курсын бастап жүрген адамдарды да көрсеті мүмкін барарсың деп айтты маған жаңа сіз айта кеттіңіз ғой біз өзіміз ерінеміз қорқамыз ал сол кезде күйеуіміз курс дайындап берсе соң өзің қарамай қорқып кетеміз ғой мүмкін барарсың деп бірнеше адамдікін көрсетті мүмкін мынау сенің салаң мүмкін мынау саған сатуды үйретер мүмкін мынау саған ә, повышение өткізер деген секілді көрсетті жарайды деп қабыл алдым ну ладно деп осылай жарайды өзі енді осының аузы тыныш болсыншы деген оймен барған болатынмын бірақ барғаннан кейін оқу білім өзіңді дамыту ол ең маңызды нәрсе екенін көрдім мен мысалы бір оқыған біліммен олай салонда қалсам мен мастер болып қала беретін едім ал ол кісінің көрсеткен нәрсесінен кейін мен тек қана осы визаж бойынша ғана повышениеға кеткен жоқпын сіздің де курсыңызды қарадым сату бойынша басқа өзіңді иә yeah, оның барлығы бір бірімен байланысты мысалы әйел денсаулығы деп отырсыз мен де мысалы көптеген өзіміздің ііі мамандардан білім алдым мен де ойлайтынмын ол менің басыма келмейді деп мысалы бірақ та өзім і ә, аяғым ауыр болғаннан кейін после родовой депрессия одан кейін денсаулықтың құртылуы сол кезде барып курстарды аралап кеттім мысалы алдымнан шығып жүрген курстарды жіберіп отырғанмын одан кейін барлығын қарап кеттім да мысалы сол сияқты алдыңыздан шықты ма жаңа дұрыс айтады лаура ханым қараңыз ол бекер емес қазіргілерде нандай мынандай болуы мүмкін да ой қазір не көп инфобизнесмен көп не көп визаж жасайтындар көп не көп сату мамандары көп не көп а, ол нәрсе тоқтатпау керек та да? қазір көп қыздарда сондай қорқыныш болуы мүмкін қойшы и так тола қазір қиын деген сияқты да а ә, білесің ба әркімнің өзінің бір подачасы болады әркімнің өзінің бір энергетикасы болады стилі болады иә адам адам бірінші очередте ақпаратқа келмейді или айту мүмкін да ой уже ондай мамандар көп қой ыы ә, мынандай мамандар көп қой деген сияқты иә бәрібір адам тұлғаға келеді тұлғаға келеді. яғни жұлдыз екеуміз де бір нәрсені сатсақ та мені қабылдайтын Ә, менің тұлғалығыма келетін бөлек адамдар болады және жұлдыздың тұлғалығына келетін бөлек адамдар келеді а ә, люди идут на личности сондықтан сен өзіңнің тұлғалығыңды дамытып өзіңнің салаңды ол нәрсе сені тоқтатпау керек бұл саладан уже мамандар көп бұл сала уже көп болып кетті деген сен өзіңнің изюминкаң сен өзің оригиналсың да алла тағала сені де ерекше сондай оригинал қылып жаратты сен де қайталанбайсың сондықтан ол нәрсе көпсінің көпісі, қорқынышы сол ғой қазір мен үйренсем мен онсыз да көп мен шыға алмаймын толып кеткен деген сияқты да жоқ нарықта кез келген адамға орын табылады сен өзіңнің тәуекеліңмен өзіңнің әрекетіңмен еңбегіңмен ойып тұрып өзіңнің орныңды тіпті бұрынғы сенен бұрынғы шыққандардан да мүмкін сен керемет болып кетесің сондықтан ол жерде не тағы да өзіңе бір сенімділік керек өзіңе поддержка керек қой отырып давай былай жасайық бірден болмаса да және Ә, бірден қарап сен өзіңнің алдыңа шығып кеткендерге қарап өзіңді салыстырма да сондай бар да жақында ә. бір дос қызымыз да осындай салаға инфобизнеске кеп жатыр да соны айтады мен деген қиын әлі не істеп жатырмын қанша уже мен андай выгорание болып жатыр деп айтып жатыр да мен мен айтып жатырмын да сіз тоқтаңыз сіз өзіңізге наоборот сіз молодецсіз қазіргі ақпараттың өте көп наплыв уже информационный наплыв уже очень большой и соның а, фонында ыыы и мына қаншама әрекеттердің қасында сіз өте жақсы темппен келе жатырсыз сіз деген үш жыл төрт жыл бұрынғы шыққандармен өзіңізді салыстырмасаңызшы сіз қазір енді шығып келе жатырсыз ғой уақыт керек бірақ олардың скоростіна қарағанда сіз жақсы келе жатырсыз деп та да? көп адамдарды тоқтататын нәрсе де осы қорқыныш тәуекел сенімсіз сенімділігін жаңа тоқтап өзіне тормоз беретін нәрсе осы ой олар ана жақта мен ондай боламын дегенше қай заман деиамен өзі иә иә жоқ өзінің жолы бар ғой сізбен сөз толықтырғым келіп тұр мынай нәрсе бар ғой то есть енді маркетинг тілмен продажтрмен сөйлесек негізі ііі әр жаңағыдай сіз сияқты то есть әр эксперттің өзінің клиенті болады то есть жаңағыдай өзінің типіне сәйкес келетін өзінің подачасыа сәйкес келетін и еще мынай нәрсе бар көп Той, келет, праң, ол екте, конкурент көп деп қорқады ғой айтқан кезде то есть новичок келеді нарыққа и ойлайды да что қойшы конкурент көп маған клиент қалмайды деген сияқты вообще негізі маркетингте продажада наоборот конкурент қай жақта бар сол жаққа бару керек өйткені значит қ сал востребованн иә өте сұранысқа ие екіншіден өте клиент көп и ол жерде былай айтқан кезде ақша да көп деген сөз бұл біріншіден екіншіден і ислам жағынан қарасақ айтады да қараса, аллах ризықты әркімге жеке жеке беріп қояды то есть сен конкуренті көп салаға кіресің аллах тағала айтпайды саған так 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 бұл жақта ризық жоқ ренжіме саған кете бер деп айтпайды да то есть өзіңнің жеке салаңа мысалы доустим визажисттер көп болса мың визажист бар сен мың бірінші болып кірсең саған аллах сол тарапта сол салада өзіндік бөліп қойған бір ризығы бар әрекетіңе иә yeah, әрекетіңе қарай әділеттілікпен уже берее иә есть такое то есть ана жере ой болуы мүмкін да қойш клиент маған қалайды ғой деп а, кім біледі иә жаңағыдай мысалы анаға мынаған барған клент саған келеді еще то есть еще хочет да навыкын жоғарылатуға деген сияқты и еще мынандай нәрсе бар осы бүгінгі біздің темаға байланысты қорқыныш ыыы сенімсіздік деген нәрсеге негізі білесіздер иә исламда қорқынышты дүниемен қорқытуды сенімсіздікті салатын ол ібіліс стен келеді да ол нәрсе өйткені бізде почему то негізі қарасақ салаға қарасақ нарыққа қарасақ болмаса бір ислам жағынан қарасақ бізде қорқыта береді ғой конкурент көп клиент жоқ жаңағыдай болмаса саған байлық может бұйырмаған шығар сен көп ахн ғана табыс табасың ал сенң пока әрекетің аз деген сияқты бұндай ойдың барлығы негізі шынымен де иблистен келетін ой өйткені біз ұмытып кетеміз да көбінесе ыыы ә, ризықты беретін кім то есть байлықты беретін кім біз айтамыз ғой мен дейміз иә мен әрекет істеп жатырмын аған ақша жоқ болады деп ойлаймыз на самом деле аллах сен әрекетіңе былай кезде кішкене болсын себеп болатын осындай курстарды алдынан шығаратын кім аллах саған случайно емес та да, былай кезде и сонымен қатар ә, саған келген әр оқушыны иә өз алдына келді ғой қаншама мыңдаған оқушы өтті ә әркім әр түрлі ситуациямен келеді иә біреу жылап келеді іру уақытында келеді біреу күліп келеді деген сияқты соның барын алып келетін кім опять же аллах ал біз оның орнына мен дейміз клиентті мен алып келіп жатырмын мен ақша тауып жатырмын мен әрекет етіп жатырмын бірақ ыы ә, соңына нәтиже алатын мен де ойлаймыз ша и осы жерде вот басталады да қорқыныш сезімі потому что сен басында жаңағыдай менден қаптап алған и сол кезде келеді де өз өзіне ойнай бастайды иә yeah, адамда бізде солай ғой біз тілмен айтамыз да бірақ жүрекпен көбінде адам көп жағдайда айтаалайдыйалмай өзіне тәуекел етіп кетеді да yeah, yeah, өзіне тәуекел еіп кеткен кезде иә нан жасаймын мынаны бүйтемін мынаны былай жасаймын деген кезде ол уже обратной процесс жүреді тағы да қорқыныш өйткені ә, біздің бәрібір фитрамызда өзімізге тәуекел ету толық сену деген нәрсе жоқ та ол сондықтан ә, егер жүрекпен сен шынында да тілмен ғана емес жүрекпен аллаға тәуекел етемін десең сенің қорқынышың сейіледі ал сол жаңағыдай сол аллаһқа тәуекел әлсіз болып тұрған кезде біз өзімізге тәуекел етеміз да и ол обратно бізді қорқынышқа итермелейді өйткені біз бәрібір ол қолымыздан келмейді шынында mm -hmm. бірақ енді осыны көріп отырған қыздар негізі бұл видеода сіздерге случайно келген жоқ деп ойлаймын ша өйткені басыңызда қорқыныш болса сіз явно осы видеоны басып көрдіңіз да ол қорқынышым бар маған қандай жауап айтар екен деген сияқты екі ханым және мен берген жауабым сізге көңіліңізге қолымды болса онда кеттік келесі бір ы біздің запросымызға көшейік өйткені біздің запросымыз келесісі сіздің екінші бір ішіңіздегі бір какой то травмаңызды ашуы мүмкін өзіме сенімсізбін дейді таныстарымның барлығы бірдеңе жасап жатыр әдемі өмір сүріп жүр мен жасай алмайтын сияқтымын опять же сенімсізбін қорқынышпын и таныстарым ыыы бұл күшті тема потому что таныстарым бәрі жасап жатыр деген андай ғой менен басқасының бәрі жасап жүр только мен ақ жасай алмай жтырмын то есть жаңағыдай өзін салыстыру а, мен бірінші бұны айтатын едім тоже исламмен бірінші өзіңді басқамен салыстыру тоже жаңағыда сені жеке дара тұлғасың сенің өзіндік бір қасиеттерің бар өзіңдік былай айтқанда ішінде іы қабілеттерің бар и сен келесінде мүлдем басқа бір адаммен өзін салыстырасың ол табыс тауып жүр либо он күшті бір керемет визажист мысалы адамдар клиент топырап алдына келіп жатыр ал сен енді бастағың келеді бірақ как будто оның қолынан келеді де сенікіне қолың келмейтін сияқты то есть ондай сәтте маған негізі ондай ой болған басында менде де то есть курс жасап бастаған кезімде басында андай бір как будто барлығы күшті өмір сүріп жатыр только менде ғана андай не очень өмір сүремн то есть менің ғана қолымнан келмейді и мен ғана бұ, әлемдегі бір ең бейшара сияқты сезім Сезін болатын да ондай уақыттарда негізі мен советую мынандай нәрсені то есть қандай танысың сенің күшті өмір сүріп жатыр вот кім сенің былай кезде эгоңа тиеді ішіндегі чувстваларға соның бәріне отписка жасау бәрімізде инстаграм бар ғой то есть шынымен де вот саған кімнің сторисін көресің андай өзіңе мотивация алмайсың керісінше андай болады ғой демотивация и мынау нануған дамып жатыр әйтеуір ішінен жто больнан қашу емес па отписка жасау қазір тоқтатыңыз айтып беремін ыыы отписка жасау ол не үшін жаңағыдай иә ой болуы мүмкін иә жаңағыдай қашамынба сында лучше көре деген сияқты очень помогает то есть лично маған қатты көмектесті то есть отписка жасадым вот кім маған реально мотивация береді вот кімді реально айтқан кезде мен қабылдай аламын соларды көретін болдым и со временем мен түсіндім жаңағы олардың әрекеттерін мен больма тиетін түіндім то есть ана жерде өзіңді больн анықтап аласың да мысалы неге олар олай күшті керемет деп жүр потому что ол сен сенімен бір жақсы бірдей и сол үшін саған ол больно да то есть сенімен қатар қыз сенен күшті табыс табады и мен соладан отписка жасап тастағамын сол үшін и со времен түсіндім что значит мен өзім жасыма сәйкес ол сияқты әрекет жасай алмай жатыр екенмін ғой деп өзімдікін тауып алдым ал егер сіздікін көзқараспен қарасақ иә негізі ол қашу деген нәрсе бірақ бізде барлығымыз ондай не жоқ қой басымызда осознанность жоқ иә сондықтан бастапқы уақыттарда вот мен айтар едім вот уақытша отписка уақытша потому что когда сен түсінесің ше когда то одан отписка жасаған просто реально қашу одан отписка а просто өзіңді былай мәселе ода емес ол мақтанша мәселе өзінде екенін түсінеді екенсің а оказывается мен сол сияқты жасым бір жиырма бесте бола тұра мен одан әлі табыс таппаппын ғой қандай адамдар мотивация беретін саған маған сол кезде андай болатын ыыы мотивация пахать етпеген адамдар мотивация беретін почему то бар ғой потому что андай болады ғой қазір ал анау пахать етпейді но о қазір мен сіздің сторисіңізді білемін сіздікін де тоже білемін а біздің сторисімізге қарасақ пахать етпейтін сияқтымыз бірақ ақша аспаны жауып жатқан сияқты и я понимаю қазір адамдар көріп жатқан адамдар ой мыналар табыс просто таба береді оларға оңай барлығы деп ойлайды да но когда то я мен солай ойлайтынмын то есть көбірек пахать етсең сен көбірек табыс табасың деп ойайтынмын и сол үшін вот ана болады сторисінде күндіз түні пахать етіп жүретін адамдар болады ғой вот. соларға қарап мотивация алатын мен де пахать етін но уақыт өте келе шаршайсың ше вот реально шаршайсың иә yeah. уже түсінесің да вот сен анау сияқты пахать етіп жүрсің но табысың почему то өспейді либо өссе де уже кайф алмайсың алмайсыңиә yeah, опять же и сол кезде басыңа негізі как сондай уақытқа түскен кезде таш түседі ше опять жаңағыдай бұл мен емес қой то есть бұл келіп жатқан ризықтың бәрі аллаһтан ғой может менің әрекетім көп болып кетті д дұғам аз болып кетті иә yeah. сұраған жоқпын болмаса только дұғамен отырып беріш беріш деп может әрекет болмаған шығар менде и сол кезде түсінеді екенсің да что дұға әрекет по меру то есть көп баат ету емес и сосын көп табыс беретін и сондай уақытта жаңағыдай адамдарды жақсы көре бастадым ша то есть болады ғой стористе әдемі болып жүреді и при этом зарабатывает при этом миллионер олар ше и түсіндім да что олар олар былай айтқан кезде дұға ете біледі то есть жаратқанға қол жая біледі и при этом әрекет жасай береді при этом андай на расслабоне стористе күшті всегда қарасаң қыдырып жүреді бар ғой айтқан кезе айтқы келген андай ғой то есть, есть жаңағыдай стористе на расслабоне күшті болып жүрген адамдарды көрсем и бұрынғыдай ойламайтын болдым да ақша оларға просто жауып жатыр деген ой просто реально жаумайды то есть осыны поймите ақша жаумайды просто то есть жаңағыдай нәрсе да Аллах өте әділетті, то есть сенің әрекетіңе сай ризық береді мысалы допустим сенің дұғаң көп әрекетің жақсы онда саған ризықтың көбірек келу вероятності өте жақсы потому что та екі тарапта әрекет бар да но просто жатып алып ақша төбенені жабады деген ой болатын болса сіздерде онда мен вот сіздерден ақыл сұрайтын едім бар ғой қалай деп покажите потому что маған да иә маған да керек зачем маған иә зачем мысалы отырып алып осылай видеолар түсіріп зачем әр адамнң басын жеткізуге тырысу если просто аспан ақша жауатын болса так что вот қазірден бастап вот жаңағыдай да көп адам менде андай конкуренттер көп олармен салыстырғанда мен, мен айтын сияқтымын оларға кейбіреуе ақша жауыпжатыр просто так бәріне келіп деген ой болатын болса просто осы жерден бастап алып саған дұрыс сияқты меніңше жалпы сенімсіздік туралы ә, негізінде біреулермен салыстырғаннан көрі жаңа айтып жатыр ғой өзіңізбен қалып көріңіз деп ә, менде сондай ситуация болды өзіммен қалып отырдым да неге менде өзіме деген сенімділік жоқ неге мен сенбеймін неге мен басқалардан өзімді төмен қоямын ойлап көрдім ә, және де ойласам ары қазбалай берсек көп ішінде ә, мысалы бізде де былай айтқан ғой кезімізде ата анамызда егер сен дұрыс оқымасаң ертең пол жуасың ертең ә. сен бүйтесің деген миды миыңа құйып қояды да ал олар ойлайды біз сол әрекетпен керісінше мотивация болады деп бірақ ол олай емес ол бізді керісінше түсіреді төменге менде сондай нәрсе болды жиі сондай естігеннен кейін ііі андай түсе береді екенсің өзіңде дух өзіңе деген сенімділік одан кейін вроде жұмысым бар вроде істеп жатырмын бірақ сенімділік жоқ та қарай бірдеңе жарып шығайын десем біреулердің алдына қорқамын отырдым да блокнотымды аштым отырып жыладым жазамын да обидаларымды ана атам ба кім әкем баса салып берген жақындарымнан бастап достарыма дейін бұрын араласқан қазір араласпайтын құрбыларыма дейін не үшін ол маған олай жасады бәріне жазып шықтым әшейінде жазып жазғанда қолың талатын ол кезде талмайды просто жазып шықтым ешқандай психологқа ешкімге жүгінген жоқпын жаздым бір блокноттың полный бітті сол біткеннен кейін жасым тоқтады барлық обидам кетті өзіммен өзім, өзім жұмыс жасай алдым мен ол блокнотты қайтадан ашқан жоқпын бірақ содан кейін бүкіл нәрсені жібердім и ә, құдайдан сендім дальше мен жұмысым жақсы жүрсе екен мен мына кісілерге деген обидамды тастадым ә, ренішім жоқ олар да мен кешірсін сол нәрсем үшін мысалы ренжітіп алған болсам дедім де одан кейін ә, білім, білмеймін құдай естіді ма керемет болып кетті шаруам барлығы шынымен де барлығы алға жүрді ойлаған ісім де ә, бірақ ол кезде мынандай ә, нәрсе бар екен да өзіңе сенімділік келді ма ә, бірден аспанға шарықтап кетудің қажеті жоқ мысалы мен келесі айда мынандай табам, ә, бұлай былай жасаймын деген үй аламын деген алысқа ұм, план құрмай, құрмаған дұрыс деп ойлаймын негізі аз мақсаттардан келген әлдеқайда дұрыс деп ойладым шыны керек сол кезде ә, келесі айда қазіргі тауып жатқан ақшамнан екесе есе табамын ыыы ә, мынау кісімен ара қатынасым дұрыстаймын деген сияқты жаздым келесі айға жеткен кезде птичка қойып отырдым и сен птичка қойған кезде жүрегіңде прям күшті мақтаныш болады иә yeah, мен жасадым соны жасап біткеннен кейін келесі айда шын, мен табысым сондай болды и ә, мен келесі айда мынандай табамын деп ойлағаннан гөрі солай өзіңе ой тастап өзіңмен өзің жұмыс жасаған дұрыс рахмет ханымдар ина ханым сіздің кезегіңіз соңғы өзіңізде бір түйін қойып жіберіңіз аллахқа тәуекел нар тәуекел дегенді де естігенмін бірақ практикада іске асыра алмадым ә, көзсіз ерлікке баруды қалай үйренемін ә, жалпы әңгімеміздің шеңбері тәуекел сенімсіздік болып жатыр бұл туралы да жаңа қозғалды енді тағы айта кетейін ә, жалпы тәуекел жасау деген ә, қалай түсінеміз біз бір нәрсені істеп қойып күтіп отырамыз болды мен тәуекел еттім ғой пусть болсын деген сияқты ойлаймыз да ә, сен тәуекел еттің ба соған сай әрекет ет мысалы бір кісі і ә, пайғамбардан сұрапты да ә, мен түйемді байлап сосын тәуекел етейін бе әлде жіберіп қойып сосын тәуекел етейін ба депті бірінші байлап көр сосын тәуекел ет депті сен бірінші әрекет ет одан кейін көр деген секілді сол үшін біз былай жасаймыз да <coughs> мен вроде курсты алдым дейді да мысалы қыздар ә, енді келмей мал маған өзі білім деген сияқты ойлайды ал сен ол курстан алып білімді көру үшін сен қарауың қажет көптеген қыздар сіздерге де таныс шығар мысалы алады да одан ары қарай көрмейді ана шаруа болып кетті бір ай қалай өтіп кеткен білмей доступың жабылған кезінде барып миына жетеді и одан кейін не істейді ақшамнды бер дейді ә, мысалы ол тәуекел етіп алды ма неге соған әрекет жасамайды неге соны көрмейді уақытын қоймайды ә, жаңа айтып жатырмыз ғой ол бекерден бекер сізге жарнамасы шықпайды мысалы ә, сізге қажет екенін мысалы алланың өзі көрсетіп тұр ма сізге осы курс саған жақын ау саған керек ау ал деді ма алыңыз да ары қарай әрекет жасаңыз көріңіз ә, сондықтан да ыі мына жақта айтып тұр еще көзсіз ерлікке баруды қалай үйренемін көзсіз ерлік деген жаңағы бірден мен мынаны жарып тастаймын мен мынаны бүйтемін деген ондай ерлік керек емес онымен он сіз ешкімді мойындата ә, алмайсыз иә yeah, ондай керек емес та мысалы біз былай жасаймыз ә, күйеуің саған кішкене толықсың деді ма бітті фитнеске барамын да келесі айда отыз килограмм тастаймын деген сияқты ондай көзсіз ерлік болмайды ол нәрсе сіз оған жаймен келуіңіз керек тәуекел етіңіз жарайды күйеуім айтты мен қабылдадым арықтаймын жарайды соған сай әрекет етсеңіз ол да келеді ғой иә сондай нәрселер болып жатады мысалы олай көзсіз мынаны бүйте саламын сөйте саламын деп керісінше сіз өзіңізге травма жасап алуыңыз мүмкін иә зиянын келтіріп алуыңыз мүмкін мына жерде бар ғой ыыы тәуекел дегенді естігенмін бірақ практикада іске асыра алмадым деген сұрақ негізі өте дұрыс сұрақ потому что жаңағыдай тілмен айтасыз бірақ жүрекпен жоқ айтасың ше мен о все аллақа тәуекелеттім осы алам, сиу, да олесінде, Ал курсты аламын все до конца барамын деп ойлайсың да жаңағ айтқаныңыздай ғой алып курсты сосын ой балам ауырып бастады анау қарсылық басталады да іште ше то есть ы ә, балам аурп бастады қонақ келіп ертең арғы күні деген сияқты жүріп жүріп то есть ол жерд андай нәрсе д то есть айналып келеді да айтады соңында қайда мен тапсырып едім ғой аллақа тапсырып едім ғой нәтижем қайда де, деп бірақ ана ішіндегі өзінің әрекетсіздігін мойындамайтын кездер болады да сондықтан бір енді қазір кемшілікті қазбалап отыра берген болады но жаңағыдай нәрсе аллақа тәуекел еткен кезде вот шынымен де мне кажется енді лично өзім лайфхагым то есть менде кейбір істер болады да мен үшін қорқыныштылау то есть мысалы не знаю дәл қазір мен үшін миллион доллар либо он миллион доллар кішкене қорқынышты олып көрінуі мүмкін табу деген қалай табамын мен оны қандай жолдармен деген сияқты ол миллион қорқынышты емес оған баратынжасалатын еңбек сол қандай қалай жолмен табамын оны оған қандай еңбек керек оған қанша адам керек маған болмаса қандай техника пайдаланамын деп автоматом сол ойлар мені жеп қояды ондай уақытта қорқынышты ой келетін болса мен былай жасаймын көбінесе скорее всего жалғыз өзім бір комнатада қаламын ә, желательно өзіме өзім қалған әлде қайда маңыздырақ баламның етегін тартпай қызым жыламай деген сияқты и сұраймын шынымен де жаңағыдай вот маған мен үшін қайырлы болатын болса осы дүниені саған тапсырдым аллахым и дальше ана істі ойламау то есть егер сен тапсырып қойып не болды екен не болды екен не болды екен деп ойлайтын болсаң это тәуекел деп аталмайды то есть ол е, ол ақшаны yeah. саған не үшін керек екенін да иә енді иә ол конечно цельді ол былай айтқан кезде не үшін керектігін түсінсең онда іштей бірінші жаңағыдай тапсырып и потом дальше ойламау то есть маған бола ма екен болмайы екен қашан беретін екен нәтижесі қалай болады екен деп ойласаң ол шынымен де түсінуге болады да ол тәуекелдік емес аллахқа деген и если сіз шынымен де бір сол істі еске алып ниеттеніп тәуекел еттім малахым маған келген бүкіл шансты мен қазір жібермеймін әрекет жасаймын дейтін болсаңыз и ойдан шығарып тастасаңыз вот осы нәрсе тәуекел аталады бірақ оны қазір қыздар бүйтіп түсінуі мүмкін де ойдан шығарып тастау елемеу деген курстыы ұмытып кету жо жоқ айтып тұрмын ғой солүшін тапсырып қойып дальше әрекетін <ғар> жасау керек т есть мысалы жаңа айттым иә вот курсты алдың бір курсты сен үшін ана курстың ішінде ақпараттары өте таныс емес сен үшін былай айтқан кезде бір қиын болып көрінуі мүмкін жаңағыдай айтасың просто комнатаға кіресің де осы курс сатайын деп ниеттеніп жатырмын аллахым до конца алып баруымды егер қайырлы болатын болса онда саған тәуекел еттім осы білімді деп просто көзің жұмып лақтырып жіберіп басына и дальше курсты бір бір сабақтан бастап оқи бересің и соңында түсінесің да вот сен тәуекел екен нәрсе оп оңай болатын до конца оп оңай болады, болады. білмеймін лично өзіме ә, негізі миына жақсылап тұрып түсіндіру ғой мен қыздарға курсқа келгенде айтамын да негізі ы ә, ә, әйел адамдардың ы ә, негізі ол түбінде жаңағыдай сылтау ғой қашу деген сияқты да мен айтамын қыздар өтініш осы бір ай ең маңызды адам сіз үшін өзіңіз болыңызшы осы уақытқа дейін жаңа жаңағы туыс бала шаға қонақ дедіңіз дейін, ғой енді осы ай менің денсаулығым менің өзіме біліміме құятын уақытыңыз деген инвестиция жалпы уақыт ең қымбат инвестицияңызды осы бір ай өзіңізге құйыңызшы қандай сылтау болса да өзіңізге уақыт табыңызшы кәдімгідей әдетке айналдырыңыз деп та өйткені бізде келіншектер солай үйреніп қалғанда мысалға өзі тіпті даже бетіне күтім жасауды да ө, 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 керек екенін біледі бірақ та басқа бір шаруалар шығып қалса ол соңғы орында немесе оны жасамай қоя салады бірақ та егер кез келген нәрсені сен өзің үшін да маңызды деп тапсаң өзіңе соны түсіндіре алсаң маңыздылығын түсіне алсаң сен онда сен міндетті түрде оған уақыт табасың ал түбі иә иә ә. қатты қажет маңызды екенін өзіңе түсіндіре алса ал егер де саған өзің үшін алатын білім өзің үшін алатын бір процедуралар жаңағы бетке неге жасайтын иә жалпы өзіңе білімге құртатын уақытың ылғи да жетпей сен бір нәрсе ыыы ә, болып кете беретін болса оның түбінде сен өзіңнің құндылығыңды түсінбейсің деген нәрсе жатуы мүмкін да сен өзің үшін сен маңызды емессің сен өзің үшін маңызды болмаған кезде сен мысалға да жұлдыз саған мен маңызды болып тұрмын да подружка ретінде әпке ретінде ә, мен сенен уақыт сұрасам сен қалайда бүкіл графигңнің ішінен сен маған уақыт табасың ғой демек мен саған маңыздымын ал сен ешқандай келіншек жаңа өзіне уақыт таба алмаса демек сенің өзіңе өзіңнің маңызды екеніңді түсіндіре алмайсың түсінбейсің өзің маңызды өзіңе ал енді бір шетінен парадокс та сөйтіп жүріп қыздар өзіне өзінің маңыздылығын түсіндіре алмайды өзіне өзі бір не құндылығын білмейді сөйтеді жан жағынан признание хочет күйеуім мені сыйламайды күйеуім менің құндылығымд білмейді менің иә менің жақсылығымды білмейді деген сияқты да ал адам өзіне жаңағы маңыздылығын түсіндірмей тұрып ол жан жағынан оны ала алмайды да сондықтан осындай сәттерде сен тәуекел етемін бірақ мен нақты жаңағыдай Ә, ауызбен ғана практикада көрмеймін деген кезде сен отырып өзің түсінші не үшін керек бұл қандай маңыздылығы бар сен үшін маңыздылығы бар болса сен міндетті түрде оған уақыт табасың и үйрену керек уақыт тапқанда да сосын ана чувство вины кетіп қалмау керек та блин мен өзіме тағы да уақыт таппадым значит мен өзіме маңызсызбын деп ше жоқ просто сен осы жылдар бойы осылай әрекет етіп келдің да сенің миыңның ол кәдімгідей привычкасы болып қалды ақырын ақырын просто сен сол привычкасын өзгертесің бір күні бес минут табасың екінші күні оған тағы он минут қосасың иә сосын наушникпен жүріп бір нәрсемен ыыы ә, қоса істеп жүріп істейсің солай солай мына тренировать ету керек та солай келеді бір стенда бәрін жауып қойып болды мен бүгін мен күнім мен өзіме маңыздымын тамақтарыңд істеп алыңдар балаларың қарап алыңдар мені мазалабаңдар мен деп андай крайний кетуге де болмайды да ақырын ақырын үйретіп и жан жағың да солай үйренеді саған өзіңнің уақытыңды сені сыйлай бастайды да барлығын білім алуға барлығына енді екеуңізге бір сұрақ алина ханым өмірде осы аллақа тәуекел еткен тапсырған бір ісіңіз бар ма безумный ісіңіз болады ғой ба? вот ө, вроде ойлайсың нәтижесі бола ма болмай ма деп ойлайсың но бір ісді тапсырып жасаған бір ісіңіз ба айтыңызшы мен ә, жалпы тұрмысқа шыққан кезде ә, шамалы денсаулығымда сыр болып шықтым ә, дәрігерлердің айтуы бойынша ну бала көтеру жағынан туындап қалуы мүмкін деп айтты ыыы ә, и менде бірінші очередь сол қорқыныш болды ыыы ә, шығуға да қорықтым тұрмысқа мысалы шыққаннан кейін бір жарым жыл ыыы ә, сәбилі бола алмадым сол бір жарым жылдың ішінде әр күн өзімді жеумен болдым әр күн өзімді прям ыіі ә, сенің сол кезде ауырғаның сенің осындайың сен сол кезде аяғыңа жылы кимегенің деген сияқты өзімді жей бастап тағы да өзімді і ә, давить ете бастадым ә, одан кейін жаңа айтқандай ә, сол бір күн мені полный өзгертті бағана блокнотқа жазған күнімде де бір парағымды соған арнадым мен аллахым саған тәуекел еттім мен саған сендім сен маған бересің бірінші айтады ғой құдайдан ә, қыз сұра ол ә, сұра қыз берсе де ол берсе де бермесе де ол ә, қайырлы иә ә. аллаһтың қалауымен болады содан кейін сол нәрселерді оқып көріп білгеннен кейін солай айттым сен қашан берсең де мен күтемін бермесең де шүкір деп ә, ол теманы өзіме жаптым туысқандардың да жеуі ә, айтуы сырт көз таныстарың неге неге деген нәрселердің барлығын екінші естімейтіндей екінші өзіме мән бермейтіндей қылайыншы деп ыыі ә, ары қарай жұмысым жалғастыра бердім енді ә, сол кезерде, <нап> қазір ұлым бар <нап> жеті айлық батыр ұлы бар yeah. бір ұлдың анасы тәуекелетіп жіберілген нәрсе сол кезде жібердім ә, күшті жұмысын бастап кеттім білдім аяғым ауыр қатты қатты қуандым шыным керек ә жүрегімде сездім сол кезде рахмет деп ыыі шексіз рахметімді айттым өйткені мен сендім ғой оған дейін мүмкін жүрген шығармынғой мүмкін оған дейін мен жүрген шығармын мен айттым ғой құдайым сенен тіледім ғой деп мүмкін бір больницаға барып қоя салған шығармын мүмкін ал тұрмысқа шықтым ғой деген сияқты айтқан шығармын иә қайда жіберсе деп ойлағанда шығармын бірақ менен әрекет болмаған шығар мен тәуекел болмаған шығар міне осыны неткеннен кейін мен айтамын алланы қалай маған сәбиімді жіберді бүкіл нәрсе прям өзгерді өзімде одан кейін ешқандай граница ешқандай невозможно нәрсе жоқ екеніне көзім жетті қазір ә, балам есіммен оянамын сейп ұйықтаймын өзім қалағандай ә, есімді барлығын қойып қазір шүкір барлығы жақсы менде енді тәуекел ә, деген бүкіл әрекетіміз тәуекелден тұрады ғой күйеуге шығқабірақ менде мынандай болды қайраттан жұмыстан кететін кезде мен енді маған біреу маған жаңағы алматы әйелдер орталығын дайындап қойған жоқ еш нәрсе жоқ мысалға да Әр, ар жақ неизвестность бес жыл жұмыс жасадым ыыы ә, и жаңа декретке өзім ол жақта түсіндім да декретке шықпасам на жұмыстан шыға деп күтіп күтіп жүріп а, бірақ менде сондай болды ары қарай нәрсе белгісіз ал мына жақта 5 жыл бойы сен құрып тастаған система бар сен жасап тастаған жаңағыдай бүкіл уже формула бар дүние бар сен уже управляешь просто отырып ресурсыңды кетірмей ақ спокойно управляешь сенің тұрақты кәдімгідей ы сол кездің меркасымен өте жақсы айлығың бар қосымша бонустарың бар деген сияқты да соның Машын... бәрін тастап жаңа іс иә иә мына концерттерден кейін жаңа машина міну деген сияқты бонустар болды айлықтан бөлек пенсионка дегендердің бәрін олардың бәрі бөлек төленетін сенің оның үстінде күшті жүрсің уже бәрін жолға қойып қойдың деген сияқты да оңай басқару бүкіл енді комфортқа отырдың жақсылап тұрып уже бір жерге отырдым а мына жақта белгісіз қап да и сол кездерде мен ана дұғам не қатты сұрайтынмын да неге тахаджудқа тұрып аяғым ауыр сол үзде, мен сол кездегі айтқан дұғама рифмасы да бар екен да есімде қалып қалған сол кезде мен сұрайтынмын алла тағала мен сенен берекелі нәсіпті кәсіп сұраймын басқаларға да пайдалы болатын өзімнің екі дүниеме пайдалы болатын маған нәсіпті кәсіп бұйыртшы алла тағала деп соны қатты сөйтіп сұрағанмын да и сол жаңағыдай нәсіпті кәсіп и басқа, жаңағы басқаларға да пайда, пайдам тиетін деген бірақ мен ол кезде білген жоқпын қыз келіншектермен жұмыс істейтінімді мен ол кезде ыыы ә, сол ол жақтан шықпай тұрып жаңағы тендер нені оқып жүрдім ыыы ә, сол мына ә, декрет ол жақтан жұмыстан шыққаннан кейін біршама уақыт мен сол тендермен айналыстым да ол кезде де бірақ әйелдерге қатысты жаңағыдай рак шейки матки анықтайтын ана тест полоска не дейді сондай бір кішкене тендермен айналысым бірақ ол да маған мына жаққа пайдалы болды да мынау қазіргі жасап жатқан дүниеме мен уже қаншалықты актуальный екенін қаншалықты ол жақта проблема бар ыы ә, әйелдердің денсаулығы қандай мемлекет ол нәрсеге қанша ақша бөліп жатыр қалай все распределяется ішкі кухнясынан соны білдім да то есть соның бәрін ақпаратты жинап барып мен құдай осы салаға бүйтіп апарды да дұғам арқылы бірақ ол кезде мен білген жоқ и ол мен сол кезде күшті зона комфортамнан шығып кету үлкен тәуекел болды да аллаға тәуекел байқап отсаңыздар әр тәуекелдің соңы былай жемісті екен ше шынымен де тапсырсаң аллахқа мен йтайын ма не үшін тәуекел мен күйеуге шығып кеткемін тәуекел детіп со так Қяға, қазір кемім бар дейсің шынымен де екі рет көріп ііі мен ол кезде шын айтсам бір аса бір дүниенен қатты хабарым болмады но по любому бәріміз білеміз иә что жоғарыда құдай бар екен сол шешімді қабылдайтын бәрібір де екі рет көргеннен кейін ана жігітті көріп ұнатып сол кезде бана болады ғой бір шетінен негізі ол кезде жас болғансың ба мен былай ойлаптырмын ше жаңағыдай аллақа тапсырсам ол орындайды ғой депше ындай сенеің ғо полюбомуоветственность соғн овтственность жақтар салғансың ғо бір шете и осындай хат сенім болды да то есть мен осы балаға күйеуге шығамн аллахым сен тәуекел еттім саған сенсем сен жолда қалдырмайтыныд білесің ғой деп ойлаған екенмін ше оветственность лақтыру енді бұл айтқан кезде бірақ шүкір қазір екі баланың анасымын отбасылымын алты жылдан асты так что айтқымыз келген әр нәрсені ыі шынымен тәуекел ете білу то есть просто а все окей бүгінне бес тәуекел етемін деп айту емес ниет етіп тәуекел етіп соңында әрекетін істесең нәтижесі болатын вот саған қандай образда болады иә хайырлысы саған по любому шығатынын айтқымыз келген болатын осы жауаппен жалпы бүгінгі айтып жатқан темаларды ана үш әйел деген отырып алып бөсек сияқты жірбері отырып шай ішіп деп ойламаңыздар потому что бізге келген қонақтар лаура әпке мысалы өзінің бірдей орталығы бар лаар қанша оқушыңыз болған сіздің қыздардан сіз көп оқығансыз үш жүз мыңнан үш жүз мыңнан астам қазақ қыз келіншектері бұл кісіден сауатын ашқан өзінің денсаулығын дұрыстауды былай кезде қалай былай айтқанда әйелдік өзінің былай айтады ғой иә Сфера. yeah, сферасында өзін қалай дамыту керек еще қылықты әйел деген күшті бар прям любой әелді қылықтыып шығаратын бар ғой yeah, иә yeah, yeah. ол жерде бізде де бар ғой түгелімен жаңағы әйелдің бүкіл несін сферасын ашамыз yeah, да денсаулығы болсын иә yeah? дамуы болсын деген сияқты ал лена ханымда сізде қанша оқушы он бес мың мақтанп айтыңызшы қараңызшы он бес мыңн он бес мың иә он бес мы қыз келіншекті лай айқан кезде өзін өзі, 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 өзі дұрыс күтуді дұрыс боянуды үйреткен ханымдар то есть қазір айтып отқан әңгіме просто сапырған әңгіме емес шынымен де көптеген адамдармен жұмыс жасаудың барысында қаншама жылдық опыттың қаншама қанша жылдық былай айтқан кезде мамандығын меңгерудің басынан шыққан әңгімелер то есть айтып жатыр иә сізге қаншама адаммен жұмыс істеп отырып қалай тәуекел еткенін қалай сенімсіздікпен күрескенін айтып отқан бізде ханымдар аркеге және лина ханымға рахметтеріңізді айтып астына комментарийге қандай сұлу құлпырған қыз келіншектер жазып кетсеңіздер нұр үстіне нұр еді ал мен сізге айтатыным только рахмет ә, біздің үлкен команданың атынан осы подкастқа келгендеріңізге алтындай уақыттарыңыз тем более кішкентай балаларыңыз бар сіздердің екеуіңіз де екеуі де декреттегі ханым негізінде бірақ сонда да балаларының кішкентайына қарамастан осылай уақытын бөліп келіп сіздерге осы әңгімені айту үшін келген ханымдарға алғысым шексіз дерге сіздерге анаған бізді, біздің, біздің атымыздан кішігірім ғана өздеріңіз сияқты әдемі гүл сіздерге әді сендерге осындай себеп тудырғандарыңа рахмет жұлдыз шынымен де негізі көптен ойымда жүрген әйел адамдарға өте керемет керек нәрсе бұл иә шынында да және формат осындай ерекшебір нәрсе айтап сасайыншы мен сіздің алғашқы шығарылымыңызды көрдім ғой балқия ханымдармен көрінді мә не деген күшті обычно ттв ны көреміз ғой ә, неге әйелдерде шықпайды да, деп ойлайтынмын сосын сіздер шыққан кезде мә қуанышты болдым да бірақ келем деп ойлаған жоқпын бір күні бір шақырса екен деп жолдасыма айтқан болатын шақырған кезде Неттіңсі? мен бүйтемін ғой сообщениен көрсем мені шақырды ғой десем айттым ғой дейді да білдік қой дейді ә, сенің де салаң мысалы қыздарға көмегін тигізеді ғой деп содан кейін шақырғаныңызға көп рахмет ниеттендім мен келуге негізінде рахмет сіздерге Қалпы, өзің өзің де жалпы абай атамыздың өзіңе сен өзіңді алып шығар ақыл мен еңбегің ең жатады деген әңгімесін білетін боларсыз иә ол жерде айтылып тұр да болды басқа біреуге қарама басқа біреуге сенбе басқа біреуден үміт күтпе ешкім айтқан кезде ішіңде қорқынышың болса да ештеңе сенбей просто өзіңің ақылыңмен еңбегіңе ең былай айтқан кезде еңбек деген ең әрекет иә ақыл деген жаңағыдай тәуекел етіп бисмилля деп ниет етіп былай айтқан кезде сену арқылы бастау то есть бүгінгі әңгімене айтқымыз келіп тұр то есть іштей қорқыныш сенімсіздік ол всегда болады то есть всегда сен новый нәрсе жасайтын кезде өзің таныс емес дүниені көрген кезде бірдеген бастайтын кезде ол қорқыныш деген нәрсе жүреді бірақ жаңа айтқанымыздай иә қорқыныштың қайдан келетінін өзіңіз де біліп отырсыз иа ол ібілістен келетін яғни каждый раз жоқ мен қорықпаймын а деген сияқты жүгіріп кету емес на самом деле түсіну да что бұл ойлардың барлығы маған жаман жақтан келіп тұр бірақ мен бисмиллях деп ниет етіп аллахқа тәуекел етіп әрекетімді жасасам нәтижесін шығаратынымды білемн деген ойды басқа жүрекке сіңіру вот осы нәрсе өте маңызды өйткені оған дәлел жаңағы лара әпкемен которая жұмысын тастап жаңа бағытқа өзін алды қап қара болып бастап кеткен сонымен қатар лена ханым иә вот оқу студент бола тұра екінші курстан бастап үшінші курстан бастап оқуын тастап өзі жаңа саласына бастап кету то есть бұ жерде айтқым келген қазіргі қолында басаққан бастапжатқан ісіңді лақтырып тастап кете салып бастап кет деген сөз емес егер сен оған сенімсіз болсаң сен до бара алмайсың то есть сенімсіздік деген бір капля нәрсе сенің алдыңда келіп тұрған үлкен арман мақсаттарың орындалеп тұрған нәрселердің барлығын жойып жіберетін үлкен бір қару деп айтуға болады оған дәлел өте көп көптеген дәлелдер бар енді мен білемін иә что осы видеоларды көріп жүрсіздер әр подкасттарды может қарап жүрсіздер кішкене болсын іште бір ой келуі мүмкін ә вот иә мен бүгінен бастап сенімсіздіктің қорқыныштықтың дұрыс емес екенін біліп отырмын бірдеңе бастағым келген болмаса сенің курсыңды алып бастағым келген бірақ осы уақытқа дейін сенімсіздікпен дегендер болатын болса мен арнайы әдейі осы видеоның астына ссылка қалдырып кеттім не үшін чтобы сенің басында қорқынышты сейілту арқылы оның дұрыс еместігін тәуекел етіп әрекетін жасасаң нәтижеңнің болатынына былай кезде көзіңді жеткізу арқылы осы бір ссылкаға шынымен де қадам бастап бисмиллях деп өзінің данный қалдырады деген сеніммен неге өйткені тағы айтамын осы уақытқа дейін қаншама оқушыларым болашақ оқушыларым бар осындай видеоларды қарайды да вот курсқа қатысқысы келеді өзі бір табыс тауып үйренгісі келеді но опять чже до конца бара алмасам не болады ақшам күтіп кетсе не болады ақтай алмай қалсам не болады маған жұрттар сөйлейді ғой күледі ғой күйеуім мені мазақтайды ғой десе автомато ой келеді сондықтан егер жұрттың сөйлегені күйеудің быайтқан кезде мазақтағаны саған аса қатты маңызды еместігін ең маңызды нәрсе өзіңнің дамуы мен өзіңнің табысың өзіңнің әрекет етуің екенін білетін болсаң онда саған төмендегі ссылканы басып заявка қалдыру өте қатты қиын нәрсе емес неге өткені мен саған ұсынып отырған өзінің продажа курсы сен шынымен де осы нарықтағы өзіңнің өніміңді кәсібіңді курсыңды марафоныңды болмасын услугаңды болсын сатуға грамотно сатуға қалай клиентпен дұрыс сөйлесіп оған продажыны былайд жасауға саған табыс алып келуге үйрететін навыктардың бір атасы деп айтуға болады соны төменге ссылка қоямын басып данныйды қалдырып хотя бы менеджер саған хабарласады сразу содан хотя бы батында быайайтқанда инстаграммен табысыңды алғашқы табысыңды ешқандай қорқынышсыз қалай табамын деген сұрақтарыңа жауап алсаң болады бүгінгі видео саған ұнаған болса онда осы видеоға лайк басып астына комментарий жазсаң болады неге өйткені біз сенде, сіздер үшін былай айтқан кезде кішкене болсын басына бірдеңе барсын то есть қалай сенімсіздіктің бір дұрыс еместігін білсін деген оймен осы қонақтарды шақырып бір жарым сағат бойына почти былайтқан кезде сайрап оттық иә сол еңбегімізді бағалап төменге комментарий жазып кетсең и достарыңа таратсаң осындай видеоны көрсін вот мынау досым сенімсіз сияқты мен оған жәрдем болайын деген оймен таратсаң онда было бы здорово өйткені еще жақсы комментар арасын иелеріне арасынан таңдап өз атымнан жеке сыйлық беретін боламын келесі осын жақсы подкасттарда кездескенше сау болыңыздар